Сәлеметсіздер ме? Бүгіннен бастап jQuery сабақтарын көреміз. Яғни jQuery дегеніміз не дегеннен бастаймыз. Бұған қолданылатын материалымыз W3C School осы сайттың ішінде jQuery деген бөлігінде, яғни мында одан jQuery-дің өзінің сайты. jQuery дегеніміз не? jQuery дегеніміз JavaScript-тің бір кітапханасы, яғни library. Одан кейін jQuery JavaScript арқылы программалауды өте жоғары дәрежеде қарапайымдастырған. jQuery өте оңай үйренуге болады дейді. Не? jQuery-дің әуелгі заңды сайты айтады. jQuery-ді біз бастап қолданудан бастап үйренейік. Алдымен jQuery-ді түсіреміз, яғни jQuery.com деп браузерларыңызға жазасыздар. jQuery-ді үйрену үшін бастапқы HTML, CSS, JS үйрену керек. Оны үйренбеген болсаңыздар, Джунгодағыдар текшеден көрудеріңізге болады. Ал Қазақстандағыдар және басқа жақтағыдар YouTube каналынан төте көре аласыздар. Need download дегенге барамыз, немесе мына жерден ең жаңасын түсіре салайық. Үш түрлі, яғни біз әзір jQuery 3 істетеміз. Түсіруді басасыз, сосын біз екіншісін қолданайық. Сосын оң жағын басып Save As деген, яғни біз десктопқа сақтап қояйық. Және мына Compress дегенді басайық, яғни кішірейтілген сығымдалған нұсқасы. Оны да түсіріп қояйық. Яғни осы екі ақ JS, бір JS кені бір өңгені кіргізсек болды. Сосын шегінейік. Не API-дарын жерден көре аласыздар. Мында барлық API жазулы тұр. Сосын енді бастайық. jQuery-ге кіреміз. Осыған код деп жазайық. Сосын осыны VS Code-тен ашайық. Ашсақ міне мынандай болды. Осының ішіне алдымен JS деген құжат қалтасын құрайық. Осыған мінекеуін кіргізіп алайық. Мында сосын мынаны өшіріп тастайын. Мында JS ішін көрейік немене екен. Мында jQuery JavaScript Library дейді. Version, яғни әзіргі нұсқасы 3.5.1 деген нұсқа екен. Сайты мында jQuery.com. Енді біз алдымен осының ішіне index html деген HTML құрайық. HTML 5 құрылымын құрып алайық та, бұны jQuery tutorial деп қояйық, яғни jQuery үйрену. Осы жерге бірінші алдымен jQuery-ді кіргіземіз. Script src JS-тің ішінде jQuery JS-ті кіргізсек те болады, немесе main JS-ті кіргізсеңіз де болады. Біз main-ді кіргізсек, jQuery JS-ті артынан ішіндегі нәрселерін көру үшін істететін боламыз. Әзірше сымдалған нұсқасын істетейік. Сосын әзір body ештеңе жоқ, біз өзіміздің скриптімізді бұлай жаза беруімізге болады. Біз мына жерге жазайық.
Содан кейін Hello World, World дегенімізді жазып керек. Яғни сәлем, нұрлы әлем деп ең алғашқы jQuery-мен жазуымызды жазып керек. Document ready, яғни осы документіміз әбден түсіп болған кезде HTML-дар бірақ түсіп болған кезде стек осы кезде айтайық алып жазайық хай дейік немесе сәлем әлем дейік оны браузерден ашайық бұрынғы бойынша бұлай ашайық сәлем әлем деп мұнда шығып тұр окей деп қояйық та міне мынаны көрейік не шықты екен бодиді қараңыз міне сәлем әлем біздің жазған кодымыз мұнда көрініп тұр сосын бұның ішіне екі батырма қояйық бір батырма қояйық алдымен сосын мені бас дейік click me яғни мені бас мынаны алып тастайық click me деп тұр содан кейін мін жерге бір диави құрайық оған төте стайл бере салайық хейт дегенге 200 пиксел ұзындығына 200 пиксел бэкграунд колор берейік мында содан кейін бұған click me дейді мына жерге id жазайық btn дей салайық содан кейін jQuery мен яғни былай жазсақ та болады jQuery батырманы 10 клик еткізейік клик еткізгенде функция істесін мынаны басып қалғанда мынаны көрінбейтін қылып тастайық мынағанда id берейік id box дейік jQuery осы боксты хайт деп тастайық көрінбейтін қылып тастасын міне бассақ жоқ болып кетті яғни осылай істетуімізге болады мында хайт және тағы бір деген істейік фейт аут дегенді басайық мында жоқ болып кетті мында бірде бірде жоқ болып жатыр осылай істетеміз яғни көп деген нәрсесін CSS-те біз үнемі сайт жасауда қолданылатын көп деген нәрсені осылай оңайластырып қойған бұны үйрену барысында бірте бірте түсінетін боламыз бұл дайындық сабағы jQuery-ді қалай түсіру және сайтқа қалай қосу
Olay kosamız, nemesi buna baş jağına koysak da bolat. Kalan yerinizge koyalasız. Yeni kalganın keler sabahta körek.